Алла жақсылық күндеріңізді көп қылсын. Сынақ туралы бір-екі ауыз сөз айтайық. Қазір өзі көп адамның басында сынақ бар екен, бірақ сауал басталып кетті. Жақсы. Батадан қалған ақшаны не істеуге болады? Марқұм әкемнің жылына жұмсадық. Енді біраз қалып тұр, не істейтінін білмейміз дейді. Әкеңнен қалған туғандар бар. Әкеңнен қалған інісі, інісінің баласы, жиендер бар. Солардың жағдайы жоқ, баласының бәтіңкесі жоқ, мектепке барайын десе ақысы жоқ, олдан қалса үйлене алмай жатқан, күйеуге тие алмай жатқан, солған жұмсаңыздар. Алхамдулилля, атаңыздың тірісі де береке болған екен, әкеңіздің. Дүниеден өткендегі елдің жинап берген ақшасы да берекелді болыпты. Сол берекелі дүниені берекелді жолға жұмсаңыздар. Кешке кір жумайды дейді, кір күнге уақытқа қарайды ма дейді. Енді кешке кір жусаң бұрын болмайтын болған, өйткені суды жолға шашады, одан кейін кірі жақсы жуылмайды, фери жоқ, не жоқ, ариел жоқ, тайт жоқ. Қазір стиральный машинасына лақтыра сал, күн бола ма, түн бола ма, айырмашылық жоқ. Күйеуім басқа қызбен сөйлесіп жүр. Мен өзім ракпен ауырып жүредім. Сөйлеспе десем, сөйлеспеймін дейді да, сөйлеспе десем, сөйлесем дейді. Не істесем болады, бірге тұра берейік дейді, емделгенше дейді. Еркектікі дұрыс емес. Өте қате еркектікі. Ауырған кезде қасында пана болудың орнына, сондай кезде, бір жәніне бататын кезде, адам өмір мен өлімнің ортасында арпалысқан кезде, енді өліп қалса, енді амал жоқ, енді бар балар, енді өмір жалғасу керек қой. Бірақ адам сәл қисайып ауырса, бәрі қатын әкеле берсе, бірге тұра берсе, не болады бұл өмір? Надандық, ақымақтық. Көп боқтап қоя беремін аға дейді, байқамай дейді. Онда сөздер жатта сен. Алланың 7 ұлы кәлемі бар, соны жатта. Имам Суйути деген үлкен, Муфти Сақалайин деген үлкен кісі өткен, тарих уламасы. Тарихта сол кісі 7 ұлы кәлиманы кітабына кіргізіп кеткен. Соның біреуі, Маша Алла, Алхамдулилля, Аллаху Акбар, Ла хаула ва ла қувата илля билля, Ла илаха иллалла Мухаммад Расулулла. Осы сияқты сөздерді жатта. Содан кейін әр боқтардың алдында, боқтағанның артында қосып отыр. Сөйтіп өзің қойдырасың, басқаша амал жоқ. Намаздан кейін, әр намаздан кейін барлық намазда да сүрелерді кезекпен оқу керек пе, әлде парызда ғана ма? Намаз сайын Аллахумма анта салам міндетті ме? Міндетті. Сәлем беру міндетті, ол уәжіп болып табылады. Егер берілмей қалса, намаз өтеді, бірақ кемістікпен өтеді. Сәлем берілу керек, бұл уәжіп. Ал енді кезекпен оқу. Кезекпен оқу парыз намаздарында сүннетке көтеріледі, нафил намаздарда мұстахаб болады деп айтылады. Бірақ біз оны сүннет дәрежесіне көтереміз, сондықтан кезекпен оқу керек. Өйткені Құранда өзі түсу, яғни Құранда расположение дейді ғой, орналасуына қарай, үлкен сүрелерден төмен қарай, немесе бас жағынан аяғына қарай түсу керек. Енді бұның ішінде тағы бір мәселе бар, аяттардың санына байланысты. Оларды ұстау мұстахаб болады. Иманым әлсіреп кетті, намаздарыма немқұрайлы қарап жүрмін дейді. Дүние мәселесі көтерілген кезде, дүниеге деген махаббат, Алла тағалада иманға деген әлсіреу пайда болады жан. Көз тағу рұқсат па дінде? Жоқ, рұқсат емес. Әйелімен ажырасып, ол күйеуге тиіп ажырасты, қайта үйленуге бола ма? Өзі қайта оралды, қосылайық дейді. Қосыл, бауыржан, қосыл. Қосыл. Өмірде үйленген жау атысқан оңай дейді бір. Екіншісі сенің сырыңды, сенің барыңды білген. Одан кейін бір мәселемен қосылған кезде, оның өткен өмірін шұқыма сен. Сен менен кейін кімге тидің, ол тиіп шыққаның қалай болды, нағып ажырастың деп, оның өмірін, онсыз да жаралы жүрегін жараламай, ары қарай өмір сүре бер. Аяқты айқастырып отырса не болады дейді. Отыруына байланысты. Егер отыру арқылы бір нәрсе көрсеткісі келсе, онда арам.
Кешке үйді сыпыру туралы ойыңызды айтыңызшы. Нан ұзақты сыпырып алуда тұрған не бар? Баспас үшін. Сыпыра бересіз. Күндіз бола ма, түн бола ма? Бұл сондай тақуалардың, ғалымдардың, кейбір ұлы кісілердің сақтық несінде бар. Түнде сыпырса, одан кейін барып жаңағы, бұның бәрі береке кетіреді, одан кейін жаңағы кедейлік алып келеді деген сияқты ескі кітаптарда мәселе айтылған. Бұл кімдерге? Бұл мысалы айтайық, бұл тәрбие мақсатында айтылған. Яғни үйде мысалы айтайық, кешке әйел адам ерінің қызметін жасамастан, ерімен болмастан үйін сыпырып, ыдыс-аяғын жуып, кір жуып кететін болса, еріменен ортада мәміле бұзылады. Ер адам жұмыстан шаршап келгенде әйеліне қарағысы келеді. Бұрын солай болған екен. Қазір әйелдер зар илеп жүр, күйеуімен сөйлеспейді, баратта бұрысып алып телефон шұқиды. Бұрын басқаша болған. Бұрын әйелдер еркекке қарамайтын болған. Жұмыс, тірлік деп сөйтіп. Қазір енді өмір басқаша болып кетті. Мәйіт басына барғанда қайтыс болған кісімен амандасу дұрыс па? Ассаламу алейкум деп амандасса болады. Бар нәрсе дінімізде. أهل القبر رحم الله المستقدمين منا مستأخرين منكم أنتم لنا سلف ونحن لكم خلف وإن شاء الله تعالى لنا ولكم العافية деген дұға оқылады. Ассаламу алейкум аруақтар деп айтсаң, барлығы бір ауыздан ва алейкум ассалам деп жауап береді. Сон сәлем жауапсыз қалмайды жан. Үй ауласына шырша немесе туя ексе бола ма? Болады. Жақсы әдемілік. Бірақ әкеден мал қалғанша талғасын деп, атадан мал қалғанша талғасын дегенде жеміс талдар қалған жақсы болады. Жеміс талдар жақсы да, өйткені жеп жейді, құс жейді, көлеңкесін пайдаланады. Жақсы нәрсе да енді. Ал енді 25-30 жылдан кейін туяң табақтай туя болды. Енді ол да жаман емес. Өсек, өтірік, ғайбат, шағыстыруды еккенше, лучше тал ексін, ол да жақсы. Біз сол талды да ектіремей жатырмыз ғой. Соқтан екісін жақсы болады. Күйеуім ракпен ауырып жатыр. Индиядамыз дейді. Бүгін Алла қаласа бірінші химиясын алу керек. Алла разы болсын сізге. Сол күйеуіңізді сол Ләйлі Мәжнүннің отанына апарып емдетіп жатқан сізге Алла разы болсын. Қолынан жетектеп, менің Құдай қосқан жарым еді осы деп, Құдайдан тілеуін тілеп, соның қасында жүрген сізге Алла разы болсын. Рахмет сізге. Ауру емес, ауруды баққан ауру дегендей, соның қызметін жасап жүгіріп жүрген Алла сізге разы болсын. Жолдасыңызға Құдайым шипа берсін, айналайын. Баламыздың аты Азиз. Документ бойынша Әл-Азиз деп жазу керек па? Жоқ, Абдел-Азиз деп жаз. Абдел-Азиз деп жазасыз. Ассаламу алейкум. Күйеуінің екінші әйелі южная тварь деп күнде жаман сөздер жазады дейді. 2 жыл болды, мен жауап бермеймін, анамды, балаларымды боқтайды, не істеуге болады дейді. Сен тварь емессің ғой? Жо, тварьсың ба? Тварь деп айтса, сен тварь емес, саған басқа біреу айтып жатыр деп айта бер, болды. Енді сен онымен ұрыссаң, точно тварь боласың. Соқтан ұрыспа, итпен ит боласың ба? Қарғысы басына, боғауызы басына. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға да сөйтіп айтты, пайғамбарға да. Біреу кеп жаңа әссәм депті. Енді сәлем деген сөзді айтсаң, амандық болады, сәлем болса, өлім болсын деген сөз. Саған өлім болсын депті. Сөйтсе пайғамбар күліпті да қойыпты, ва алейкум депті да қойыпты. Соның әйелдері естігендерге, ой, сізді жамандап жатыр ғой десе, сізге өлім тілеп жатыр ғой, маған емес деген екен, өзіне тілеп жатыр деп. Сол сияқты айтқан сөз айналып басыңа келеді. Бір, екіншіден, ол ақымақпен ақымақ болмаңыз. Аллаға түзу көңіл қойсаңыз, кім-кімді айтпаған, талбаслап қалады. Ол баланың түскен кіндігін не істеу керек? Көміп тастау керек, бір жаққа апарып. Бейіттердің қасынан өткенде қандай дұға оқу керек? Білген дұғаңыздың бәрін оқи беріңіз. Егер машина тоқтаса, көлік тоқтап,
бірінші сәлем беріп, одан кейін фатиха оқып, содан кейін бірген сүреңізді оқып қойыңыз. Ал енді біздің жол жөнекей бәрі қабір, бәрі зират. Бәріне тоқтай берсең жете алмайсың. Бір-екі жыл жүріп қаласың жолда, сондықтан Аллаху акбар деп өте бересің болды. Құдай жарылқасын деп қоясың болды қазақша. Витр важип намазы қаза болса оқыла ма? Оқылады. Қаза деп оқылады. Жолдасым қайтыс болды, жақында иманды болсын. Қандай амалдар жасасам болады, жаны жай табу үшін дейді. Алла о дүниесін берсін, Құдай жарылқасын, Алла сізге сабыр берсін. Күйеуіңізге істелген ең үлкен жақсылық содан қалған ұрпақтарды өсіп, аяққа қойып, солардың азаматша болып, Алланы танып өсуіне себепкер болғаныңыздан артық дүниеде жақсылық жоқ. Ең үлкен еңбегіңіз сол. Бұл бір. Екінші, енді шариғат бойынша 4 ай 10 күн жылдығы өткеннен кейін мүмкіншілік келсе, ойыңыз болса, ары қарай өмір құрсаңыз болады. Ал енді күйеуіңіздің жаны тікелей жәннатта болсын десеңіз, 5 уақыт намазды үзбеңіз. Намаз қаза болып қалса, оның парызын ғана оқуға бола ма? Өзде парыз ғана оқылады, сүннет оқылмайды жан. Үйде келген ақша берекелді болу үшін не қылу керек дейді. Ақшадан жоғары еш нәрсені қоймасаң өз береке болады. Алла тағаладан кім нені жоғары қояды, басындағы сынағы проблемасы сол болады. Ақша өмірдің мәні десең, ешқашан ақша жетпей, ақшамен проблеманы өткізесің өмірден. Алладан жоғары кім не қояды, сол нәрсемен сыналады. Менің балам, менің қызым, менің балам дей бердің ба, проблемаң балаң болады. Балаң ауру болады, балаң бұзық болады, балаң бір бәле болады, біреу дұрады, ол біреуді ол дұрады, біреулер кеп, сен балаң дұрады, әйтеуір баланың проблемасы бітпейтін болады. Өліп кеткенше сол проблема болады. Өліп кеткеннен кейін де проблема сол болады. Қызметім, өлгенше сол қызметке жабыссаң, кабинетте өліп қаласың, креслоңда өлесің. Өлгенде де жоғары қоймаңыздар, Құдайдан еш нәрсе. Уақытша, бәрін уақытша деп түсінсең, қадірі уақытша екен деп бюджеттің ақшасын жей бермеуге болмайды. Ақыры уақытша екен ғой бәрін. Тезірек жеп тойып алайын деп тоймайсың, жарылып кетесің. Тесіп шығады. Сондықтан бәрін уақытша екен түсінсең, қолынан келген жаса, қолынан келмеген Алланікі деп түсінсең жақсы болады. Бала да солай, әйел де солай, махаббат та солай. Ана көзі жабылып, мама, он не такой деп көзін жауып күйеуге тигендер көп бізде. Бір айдан кейін, 2 айдан кейін өнер шығарып 2 рет боқтағанда басқаша болып шығады өмір. Сондықтан Құдайдан жоғары еш нәрсе қоймаңыздар. Бірінші Құдай тұрады. Құдайдан төмен қарай қойсаң, қалған нәрсен өзі жібінің, таспының жібі сияқты бәрі рет-ретімен дейді. Моншақ болып тұра береді. Егер сіз мынадан жоғары қойсаңыз, онда проблемаңыз бітпейді ешқашан. Бір проблемаға бір проблема жалғанатта тұрады. Әйелім ренжи береді дейді. Әйелің ренжи берсе, саған сұра не үшін ренжитін. Әйелдің көңілін қалдырма, әйеліменен дұрыс сөйлес. Әйел деген ол адам. Саған ренжісе, сенде себеп бар. Көңілін таппайсың, көп болды сөйлеспеген, гүл сыйла. Жақсы гүлдерді сыйла, жақсы киім алып бер. Ана кофе латте деген бар. Латте ма, капучино ма, соны алып бер. Ішпейді оны, сыртына атын жазып қой, Айсұлу деп. Мәз болып қарап отырады, соны суретке түсіреді. Соны кофені ұстап, бүйтіп екеуің кофе ішуің, селфи жасайтындар, соған мәз болады, мұрны люстраға ілініп қалады байғұстың. Сөйтіп өмір бітеді. Жақсы болады жан. Сөйтіп Айсұлудың ренжігенін басылады. Сөйт жан. Отағасы басқа қалада жабырқап жүрмін деп, сол кісіге жылап жазып едім, дұға ет, отбасын ойлап жүр. Ол кісі деп едіңіз, әрдайым дұғадамын. Бізді алып кетуге келе жатыр бұйырса, Алла разы болсын сізге. Ай, машалла, айттым ғой. Дұға мифтахур рахма, жақсылықтың есігін ашатын дүние. Көп адам сенбейді да, аузымен айта береді, шашин айта береді. Мынандай болса ғой, мынандай болса ғой, балам бастық болса ғой, балам осындай болса ғой, қызым күйеуге шықса ғой деп. Просто айтпа. Дұға қылып айтсаң тезірек орындалады. Айтқаның да дұғаға кіреді, бірақ кештеу кіреді. Сондықтан соны Құдайға айтыңыздар. Сонда жақсы болады. Бір қызық оқиға айтып берейін ме? Бір кісі
арманына жете алмай жүрген кезде бір ғалымға кездескенде ғалымның айтқан сөзі екен. Қанша жыл болды десе, ойыңда айтып 15 жыл болды. 15 жыл дұға қылғаныңда арманың орындалып, оның 4 жемісін көрер едің деп айтқан екен. Сол сияқты адам өмірмен айту керек. Кәдімгі қолыңды Құдайға жайып, ей Алла деп, мына ойың, жүрегің, мынау бәрі бір жерге келу керек. Содан кейін дұға жасадыңыз, артынан өзгеріңіз. Сол дұғаға сай өмір сүріңіз. Аузыңда боғауыз, ұятсыз, бір бәлем бәрі қойсаң, жақсы болады. Аға, мешітте жұма күні боласыз ба? Тек жоқ, барлық күні мешіттемін. Келе берсеңіз болады. Алла жолында жүріп өмір бойы жесір өткен әйел жолдасым жәннатта жолға алады ма ұстаз? Әйел жолдасымен әлбетте жолғады. Еще таңдап аласың. Құдай соқа жеткізсін, амалыңды турала, Алланың сүйікті пендесі болсаң, альхамдулилля. Еще таңдайсың. Ана бір әйел жазыпты да, мен 2 күйеуге шыққам, бірінші күйеуім қайтыс болып, ол да жақсы еді, екіншісі де жақсы болды. Ана неде жәннетте қайсысын таңдайын дейді да, өз қай күйеуіммен боламын дейді. Айналайын, комфорт не болады? 2 десең де болады, қорықпа. 2 де, 3 де, жәннетте бүкіл кайфың орындалады. Не аласың? Жәннетке жетіп алайық, жәннетке жету проблема. Сен ар жағында өзіңіз таңдайсыз бұйырса. Жолдасым ақша өзіме берген жоқ. Ренішші дүниелік әдейі жасайымын деп айтты. Не десем болады, барлығы кредит алмағаным дейді, түсінбедім. Жолдасым тоқал алғысы келіп жүр. Мен алсаң кетіп қалам, одан кейінгі сынағанда шыдай алмаймын дедім, баламыз бар дейді. 85-ке дейін шыда де, 85-те өзім алып берем саған. 85-ке келгенде әдемі свежийін алып берем жаным, 85-ке дейін шыда де. Сөйтіп мотивация берді. 85-ке дейін өзі өліп қалатын шығар. Өзі де бір жағынан шығады өзі. Бірақ күтіп жүреді өзін. Жақсы күтіп, лишний қимыл жасамай, кәдімгі сүрленген қазы сияқты болып қалады. Сүрленіп қалады. Мен жүкті болған кезде қыздарымның есімін Мәриям деп қоямыз деп жолдасым екеуміз Аллаға серт берген едік. Бірақ ата-енем қарсы болып басқа есім қойды. Аллаға берген сертіміз бұзылды ма? Жоқ, бұзылған жоқ. Ол жерде үлкен құрмет бар. Ата-анаға деген құрмет, жаным, сондықтан уайымдамаңыз. Құранға түсу міндет пе дейді. Алламен сөйлескің келе ме? Құран оқысаң, Алламен сөйлесесің. Жақсы бір адаммен жеке отырып сөйлессең, қандай қуанасың? Төбеге шықсаң, көзің ашылады, жақсымен сөйлессең, көңілің ашылады дейді. Қазір мысалы мен айтқан сөздерге көңіліңіз қандай болып отыр? Ал өзің ойлашы, Алламен сөйлессең, қандай ләззат, қандай кайф аласың? Қандай дәрежеге жетесің? Алламен сөйлескіңіз келе ме? Құранға түсіңіз. Құранмен сөйлессең, Алламен сөйлесесің. Әскери қызметшілерге қандай тілегіңіз бар дейді. Аман есен отбасына оралсыншы. Тілегім сол. Үйдегі бір қазақтың сарбазы өліпті, қиналыпты, бәлендей болды деген жаңалықтардан көз ашпайтын болдық. Бұл біздің мынау қорғаныс саласындағы азаматтарға да үлкен сын. Ол туралы өткенде президент айтты. Бұндай бейбіт заманда біздің елімізде бұндай дүние болмау керек. Біреудің баласын ұрып, соғып, тепкілеп, құл қылып жұмсап. Әскердей тәртібі болу керек. Бірақ ол құл болып жұмсап, біреудің әлпеште отырған ақ маңдайын жерге тигізбей, аяғын тигізбей батып асыраған ата-ананың ол өз үлкен үмітін мемлекет ақтап бере ме деген кезде табытын алып шыққаны бұл үлкен ауыр дүние болады. Құранның қазақшасын оқуға бола ма? Қандай издательствоны оқуға? Бәрін оқи беріңіз. Халиф Алтай атамыздікін оқысаңыз жақсырақ болады. Ершат Оңғаровтың аударған Құраны бар, оны да оқысаңыз жақсы болады. Әбсаттар Смановтың аударғаны бар ағамыздың марқұм, ол да жақсы.
түсімде жиі нәжіс көре беремін, неғын мағына береді, өзім 5 уақыт намаз оқимын дейді. Намазға сай өмір болмағанда осындай түс көрінеді. Демек, бір күнәңіз бар, тастай алмай жүрген, соны тастаңыз. Күтетіңіз, енем қайда айтты. Дәрігерлер отаға байланысты ұзаққа созылса, намаз қаза болуға жақын болса, өтемі қалай болмайды? Енді операцияда отырған дәрігер, сен тоқтай тұр деп намаз оқып кетіп қалғаны болмайды. Мен білетінім, мысалы айтайық, кешегі пандемия кезінде басқа да үлкен оталарда, ұзаққа кететін оталарда дәрігерлер памперс киіп алады. Хирург дәрігерлердің барлығы, отадағы бөлмедегі барлығы памперс киеді. Өйткені адамның өмірін, жүрегін, мысалы айтайық, күрделі операцияларда, әсіресе сосудистый хирургтардың көпшілігінде дәретке шығып келсе, адам қайтыс болып кетуі ықтимал. Сондықтан бұндай кісілердің қолдары алтын, еңбегі алтын, жалпы ақ халатты абзал жандардың еңбегі алтын, өздері де алтын, аман болсын барлығы. Мемлекетіміз оларға тиісті көмегін беріп, айлықтарын 5-10 есеге көбейтіп берсе, ұстаздарменен қоса, мен сөзсіз риза болар едім. Бұл. Тура сол сияқты мемлекеттік қызметкерлерді ертең пәре алмас үшін айлықтарын миллионнан миллиондарға көтеру керек. Сол жұмыстан ажыраса, бұның тұқымына дейін, бәленбай тұқымына дейін қызметке берілмейтіндей, қудалайтындай қабылдаса, меніңше елімізде пәреқорлық азаятын шығар. Ал енді бұндай адам намазды не істейді? Намазды қазаға қалады. Бұл адам намазы, өйткені намазды кезінде ол тастай алмайды пациентті, сондықтан намаздың сол жерде намаз оқуға мүмкіншілігі жоқ, сол үшін намаз қаза қалады, кейін оқиды қазасын. Балам 6 жаста, оның көзіне, үйімізде көзіне туалетте, спальныйда ағадам көрінеді дейді. Соны молдаға оқытып жіберді. Молда айтады, үйді қандау керек дейді. Молда кішкене дұрыс айтпаған шығар, или сіз дұрыс түсінбеген. Шын мәнінде үйді қандау керек дегенде, мүмкін мал сою керек деген, бір құдай қыл деген шығар, бірақ үйді апарып қанды стенаға жағу бұл ширк болады, балаға серік қосу болады. Үйге қан жағу, үйге ондай жасаудың керегі жоқ. Ал енді үйіңізде біреу Құран оқыса, азан айтылса, сонымен бұл мәселе бітеді. Қарызға кірдім, өлтірем дейді, не істеймін? Онда Каспий банк бәрін өлтіріп тастау керек. Қарыз емес адам жоқ. Наоборот, қарыздар, біреуге қарыз болсан, сен өліп қалмасын деп тілейді олар. Өліп қалмасын, өзі анша-мынша біреуге қарыз болған жақсы болады. Сен тілеуін тілеу жүреді, өліп қалмасын сорлы деп. Өлмей тұрып қарызымды алып алайын деп. Сондықтан өлтірмейді, қорықпа. Бірақ қарызын бер. Құтыл қарыздан. Мені асырап алған екен, соны енем естіпті. Егер маған есіркеме жетімді жетім қылар деп тигізіп айта береді. Баласы өліп, оның балалары жетім қалмасына кім кепіл? Енді кейбір енелер бар, сондай ауыздары тым бейпіл ауыз, бірақ сол ауызды шығарып жүрген келіннен де болады, бірақ келіннен болады деген сөз, аузыңа ақ ит кіріп, көк ит кіре берсін деген сөз емес. Егер балаң өліп, содан қалған балалар немерелерің жетім болса, маңдайың шылқымайды ол ененің. Сондықтан ауызға қарап сөйлеген дұрыс болады. Адамның аузына келетін басындағы бағы да, соры да тілінен болады. Сондықтан адам өз тағдырын өзі кемелденіп жетілдіреді тіліменен, дұғасымен, жақсылық амалымен, яки болмаса басының соры болып, өзінің басын бәлеге қалдырады. Өзінің тілеп алған сөзі болады. Сондықтан қалай болғанда да жақсы нәрсе емес. Сіз ол кісімен ерегіспеңіз. Басына қарғыс тілемеңіз. Саған жаманшылық тілесе, сен тілемеңіз. Сізге бір ғана жол бар. Сол енеңнің баласы өзіңнің жолдасыңды, таңның атысы, кештің батысы, әдемі қызметін жаса, күліп жүзіне қарап, жақсы, өтірік, түлкі сияқты бол деген сөз емес ол. Кейбіреу сөйтіп түсінеді екен де, бетіне қарап күліп, былай ақшасын ұрлап, былай қарап, былай жамандап, былай сүйіп, былай түкіріп тастап, содан кейін жүрген жерде қарғап, жамандап, бетіне көре қалса ыржиып, бұны мұнафиқтық дейді шариғатта, немесе бұл екіжүздіктің ең біткен жері. Бұл дұрыс нәрсе емес. Жалпы шынайылығыңызды көрсетіп, Алла үшін қызметін жасасаң, барлығы орнына түседі жаным. Доброе утро. Как часто посещать могилу родных? Лучше часто читать Коран.
Вообще, само по себе посещение кладбищ должно приводиться к двум вещам. Первое, поминание, что мы покинем этот мир. Второе, для дуа для усопшего человека. Относительно того, саваб будет где больше, в доме, когда читают, либо где-то в другом месте, в мечети, допустим, да, либо именно на кладбище. Тут мнения ученых разнятся, но само по себе, если человек ведет себя подобающим образом, подобно шариатскому закону, который был прописан для нас, соответственно, в этом проблем нету. Но часто наши люди, мусульмане, которые посещают могилы, не ведут правильные правила этикета. То есть облокачиваются, начинают плакать, разговаривать, кого-то проклинать, да, если по чьей-то вине, допустим, кто-то умер, начинает этого человека проклинать, потом теряет сознание. И это часто приводит человека к боли, к печали, а впоследствии болезни. Поэтому, если человек более эмоционален, он должен делать дуа дома. И это самое лучшее. Но знайте одно, что саваб, который мы читаем Коран, либо делаем добро, она всегда дойдет до адресата, если вы будете только уповать на Всевышнего Аллаха. Сол дұрыс па енді, келін жақсы емес, соған жеткізеді, інімізді басы толанған дейді. Түсінбедім. Ұстаз, күйеуім түсінде бейіттің басына түнеп, бала сұрау дұрыс па? Жоқ, Алладан. Өз түнейтін жері үйде ғой, спальныйда түнесең, эффект көбірек болады. Күйеуіңнің қасында түнесең, эффект жақсырақ болады да, бұл біріншіден. Екіншіден, жаным, зираттың басынан барып сұрау дұрыс нәрсе емес. Алладан сұраңыздар, ал зираттың басына барып дұға бағыштап, жақсы амалда болу ол дұрыс нәрсе. Ясин сүресін қосып қойсақ пайдасы бар ма? Просто қосып қойғаннан пайдасы жоқ. Ясин вал Құранил хаким деп ойнай береді, сен жұмысын істей бересің, құлағың ойда бар жағы бар, бір жағы жоқ. Егер қосылып оқып жүрсең, онда жақсы болады. Бойдақпын, не пью, не курю, спортивное телосложение дейді. Үйленіп атсың ба? Адам телосложениемен өмір сүрмейді, адам мынамен өмір сүреді. Мынауың қандай? Сен мына жақтан айтсайшы. Оқығам кішкене, осындай, Алланы танимын деп. Бізге әйел кісілерге сондай важный. Сенің телосложениең емес. Біздікілер мынаны кашеттеп жүр, бірақ мына жағы пустой болып қалады да көбінікі. Мына жаққа ұра бергеннен кейін мына жақтағы ағып кетеді. Сол үшін кішкене мына жаққа қара. Ертең сен мынаумен асырамайсың әйелді. Әйелге мынау керек жоқ. Әйелге отбасы, жанұя, жылылық керек. Күйеу болып беру керексің сен оған. Балаларына әке болу керексің. Мейірімдігің керек. Мынаумен ұрып, осыны қашықтап алып тұрып, былшылдатып ұра берсең не пайда? Одан пайда жоқ жан. Сен надан баста. Содан мына жүректі баста. Алладан қорқам де, Құдайды таныйым де, сонда басқаша болады әңгіме. Ініміз бізбен сөйлеспейді дейді. Пайғамбарымызға бір кісі келіп былай деген. Сіз айтасыз, ағайынмен жақын бол деп айтасыз. Бірақ мен бауырларыма жақсылық жасайым, бауырларым менен қаша береді. Мен оларға жақындай берем, олар менен алыстай береді деді. Не істейін, енді өлген шоқсылардың артынан жүре берейін бе дегендей сөз айтты. Сол кезде пайғамбарымыз айтты, егер сен айтқаның, точно сен айтқандай болса, міндет қылмай, жанын жемей, шұқымай, әйелін жамандамай, баласына тиіспей, ақыл үйретпей, кәдімгі адам сияқты қарым-қатынас жасасаң, сонда ол кетсе, онда біл, сенің қасыңда періште тұр, сен уайымдама деді. Ал егер біздікілер бауырмашылықпен араласқанда, кейбіреулерді кетуіне өзіміз мәжбүр боламыз. Кейбір адамдар не то что бауыр, бала шағасын бездіріп жіберетін ата-ана бар. Бала шаға емес, қойнындағы әйелін бездіріп жіберетіндер бар. Жанын жей беріп, бұлай жүр, бұлай тұр деп чұқи берсең, золотой клетканың ішінде тұрса да адам өліп қалады айналайын. Шыдай алмайды ондай өмірге. Сондықтан адамда кішкене мынау кеңдік болу керек. Біз адамбыз ғой, құл емес ешкімге. Сенің кетіп қалса аштан өлмейді. Бауырдың да кейбір үлкен әпкелерге қатысты.
ана қайнапке әпкелер бар, өзінше бір білгіш, өмір көрген, сымақ, бәрін өзіңнен өзінің властын жүргісі келетінде бар. Анау 30 жыл қалып қалған властын кейінгісілер де жүргізгісі келіп жатыр ғой, старый Қазақстан, новый Қазақстанға басып. Сол сияқты анау бүйтіп бас жібергісі келетіндер бар. Ана жоғарыдан баспаңыз. Бауырыңыз әйелімен жақсы өмір сүріп жатыр ма? Тыныштық беріңіз, өмір сүрсін. Саған сенен ақша сұрап жатқан жоқ. Сенің мойныңа масыл емес. Сенен жаныңды қинап жатқан жоқ. Өзінің баласын өзі тәрбиелеп, кішкене басқаша тәрбиелеп, ағылшынша үйретіп, қытайша үйретіп жатыр. Ол өзінің шаруасына келіп алып, үйінің отын шығарып, тып-тыныш тұрған әйелімен отбасын үйіп отырған айран бытчытын шығарып, макарон, творог қып, мына жағын бәрін сары суға сыворотка қылып жіберетіндер бар. Не керегі бар оның? Біреудің өмірінде қанша өз қара басыңды сүйресе не аласың? Бауырың өз әйелімен өзі рахат өмір сүріп жатыр. Бірін-бірін дуалады ма, бірін-бірін қалдават етті ма, өзімен өзі болды, бар өмір сүре берсін. Оны ажыратып алып, желкеңе мінгізіп алып бағайын деп пен? Бұндай қатынды құрту керек. Бұны бүйтіш керек. Не керегі бар? Саған проблемаң аз ба не? Қатты проблема керек болса, ана турецкий сериал көрсең, великолепный век деген проблема көбейіп кетеді. Турецкий сериал көрсең, ана Денизді ояндағанда Дениздің проблемасын қосып ал. Не қыласың? Біреудің бауырды сүйреп, тып-тыныш өмір сүріп жатса, өмір сүре берсін сүй. Бастарын қатырып. Оған ешкім сөйлемейді, тек әке-шешемізді қартайтып отыр, екеуін тастап кетті дейді. Сіздер қарамайсыздар ма? Неге кішкентай қарау керек? Сен де қара, сені де туды. Ақыл үйреткенге бәріміз мақтымыз. Сен де қарасаш, сені де туды ғой. Жоқ, сен қарау керексің, сен сол үйде қалдың, ақшаны... Жоқ, сені де туды, саған да өмір сыйлады. Біздікі анау, мына ортадағы әке-шеше футбольный доп сияқты да, сен қара, мынаған бара, мынаған қара, олардың өзінен сұрасаңдар, сөз кіммен тұрғысы келеді өзі? Кіммен өмір сүргісі келеді бұл екеуі? Өздерінен сұраңыздар. А может, отдельно өмір сүргісі келетін шығар екеуі? Мыналардан тойдық, надоел, сенікі, менікі деп тапқанын жілікей берсе. Одан кейін, егер действительно сіз айтқандай проблема болса, онда кеткені олар жынды емес шығар ата-ана. Өздерін өзі нан тауып жалады, өздері шалады, мемлекетіміз пенсия береді үлкендерге. Соны өмір сүріп, өздері өмір сүрсін болды. Одан кейін, кейбір ата-аналардың өзі әділеттік қылмайды. Өздерінен де болады. Өздері әділеттік жасамайды. Біреуін ана итермелейді, мына қызды түртеді, ана баланы ұрсады, сөйтіп ана біреуін ішінен любимчик қылып алады. Бұл ең бірінші әділеттің бұзылғандығы, сол әділетті бұзғаннан кейінгі сорын солар өздері тартады. Алла, мен жаңа сөзім басында айттым, Алладан жоғары кім нені қояды, сол проблемасы болады. Алладан жоғары еш нәрсені қоймаңыз. Спортты да, карьераны да, қымбат бала шағаны да, еш нәрсені Құдайдан жоғары қоймаңыздар. Құдайдан нені жоғары қоясың, проблемаң сол болады. Еще и намазхан болды әні. Сүннет кізет, еще и намазхан екен болды. Но намазхандардың намазханы бар. Сен постепенно қоса берсеші. Бағана намазхан жоқ еді, намазхан болды. Намазхандар ұрып жатыр ана, бір-бірін төбелесіп, ночной клубтың алдында ұсталып қалып, одан ішінде ұсталып қалып, одан кейін жаңа мешітте төбелесіп, пышақ алып жүріп, әйелін ұрып, ана скорый текпілегендерде намазхан болып қалып жатыр. Сондықтан намазхан деген сөз ничего ни о чем не говорит. Намазхандар қалданып қалып жатқандар бар. Сондықтан намазханмын деген ол не емес, жаңағы бір орден, медал, призвание емес. Ну и что намазхан? Намаз сен қатын үшін оқымайсың ғой? Намазды Құдай үшін оқисың. Вот кто прикрывается намазом, ол опасный адам. Мен намаз оқимын. Ну и что намаз оқисың? Не үшін намаз оқисың? Намаз оқыса не? Мен үшін оқидың ба не? Біреулер айтады, мен намаз оқимын деп. Намазың қабыл болсын, бірақ айналайын, намазды ортаға қойма. Не прикрывайся намазом. Жақсы, Алла разы болсын. Мені кісілер күтіп отыр екен. Алла күндеріңізге береке берсін. Алла жақсылық берсін. Аман болыңыздар.